арбалас жұмыс, басқаша болуы да мүмкін емес. Елестете де алмаймын. Тәулік бойы үзбей ақпарат тарататын арнаның қызметі де, қызметкерлері де үнемі қат-қабат қарбалас үстінде. Ал біз бүкіл ұжымның көз майын тауысқан жұмысын көпшілікке жеткізетін, нәтижесін көрсететін тұлғалар. Сәлем, достар, менің есімім Алмагүл, 24 кезет арнасының жаңалықтар бөлімінің жүргізушісімін. Бүгін теледидар алдында отыратын көрерменнің көре бермейтін және былайғы жұрт біле бермейтін қызықтармен таныстырам. Осы уақытқа дейін біраз пайдалы ақпараттарды әріптестерім жеткізген болатын. Жүргізушіге қандай қасиеттер тән екенің Марал Байғара нақты атап өттім. Дұрыс тыныс алудың, демнің мәтінді оқуда қаншалықты маңызды екенің Лаура сөзбен ғана емес, іспен көрсетіп бердім. Ал Қазақ редакциясындағы жар дегенде жалғызымыз Жамбыл Зенула артикуляциялық жаттығуларды көрерменге түсінікті болсын деген ниетпен әрине еш қысылмай, қымсынбай орындап шықты. Жүз рет естігеннен бір көрген артық деген ұстаныммен кезекті пайдалы кеңестер топтамасын жалғастырамыз. Бүгін жүргізушінің эфирдегі бет бейнесінің сүйкімді әрі тартымды болуына түрткі болатын құпияларды 24 кезет арнасының көрермендеріне ғана жария етеміз. Біздің арнадағы жүргізушілердің беттерін әрлеушілердің бірі әсем, таңыз болыңыздар, бүгін телевизиялық макияждың ерекшеліктерін көрсетіп береді. Алдымен бетті макияжға дайындау керек. Бетті тазартып, спиртті тоникпен сүртіп алуға болады. Егер бетіңіз құрғақ, өте құрғақ болса, майлы креммен сүртуге болады. Ең бастысы эфирде ұқыпты әрі көпшілікке көзайым болу үшін мейкапты жасағанда қандай қателіктер жібермеуге тырысу керектігін көрсетеміз. Назар аударыңыз. Бет сүйегіне міндетті түрде қоңыр бояу жағады. Мұрынның да формасын келтіру үшін дәл осы әдіс қолданды. Далаптында түсі эфирде көзге ұрып анық көретіндей болмауы тиіс. Бірақ ерінді мүлдем ашық түспен боясақ эфирде көрінбейді. Өткені жарық бергенде беттегі бояудың тең жартысы білінбейді де. Артикуляциялық жаттығуларды жасадық, тыныс алу әдістерін айттық, бетімізді әрлеп эфирге дайындадық. Енді образды толық аяқтау үшін арнайы стилист мамандардың кеңесімен тігілген костюмдер керек. Оларды да таңдағанда немесе тіккізгенде өзіндік шектеулер мен ережелер ұстанамыз. Одежда новостного ведущего должна быть выполнена в рамках классического стиля, но это не значит, что ведущие должны быть все одинаковыми. Поэтому в рамках классического стиля допускается и романтический, и строгий мужской стиль. Здесь вообще в основном строгий стиль, без лишних деталей. Это вот лаконичные пиджаки, которые в принципе они детали, у них ничего не меняется с течением времени. Форма такая стандартная. Это жилет. Его можно дополнить блузками различными. Также допускается игра на контрастах двухцветовых. Но не более 3 цветов в комплекте. Сөз соныңда айтармыз. Міне, ағымыздан жарламыз деп, шынымыз түгіл біраз сырымызды ашып айттық. Сіздер әншейінде аңғара бермейтін біздің жұмыстың қыры мен сырына қанық болдыңыздар. Дегенмен бұл жүрегіне жүк артып, жүкесі жүндей түтілетін жүргізушінің бергі бет бейнесі ғана. Іс жүзінде тікелей эфирде елмен қауышу әлде қайда қиын.